Егер сіз осы видеоны ашып тұрған болсаңыз, демек сізде қарызбен проблема бар. Яғни қарызды қалай төлеймін деп уайымдап, қарызды қарызбен жауып жүрсіз. Каспийден алып займды, займнан алып Каспийді, Ломбард, Сольва, неше түрлі банктерге басыңызды қатырып жүрсіз. Қарыздан құтылу мүмкін емес деп ойлайсыз. Тіптен үйдегілер біліп қоймаса екен, күйеуім, ата-енем, әйелім, туған туысқандарым біліп қоймаса екен деген уайымнан өзіңізді қоярға жер таппай жүрсіз. Табысыңыз артқан сайын, табысыңыз болғанмен табысыңыз артқан сайын вроде бы өсіп жатыр, бірақтан қарызыңыз да өсіп жатыр. Ал егер сізде тіптен табыс көзі болмаса, тек банктен қарызды қарызбен алып жауып жүрген болсаңыз, ол тем более үлкен проблема. Ондай жағдайдағы сіздің әрекетіңіз ломбард, займ, банктен алып, қарыздың ямасын одан сайын үлкейтіп жатырсыз. Егер осы мен айтқан пункттардың біреуі болса да сіздің өміріңізде бар болса, демек сіз дұрыс видео аштыңыз. Қаншама психологиялық курстар, Каспий, Валберс, неше түрлі трендовый нишаларды қуалап жүрсіз. Курстар аласыз, обида шешу, проработка жасау, блоктарды шешу, мақсат жазу, карта желаний. Бірақтан ешқандай курста нақты қарыздан қалай құтылу керек екенін пошагово айтпайды. Айтатындары не? Қарызды уайымдама дейді. Мақсат жазған кезде қарызың автоматически кетеді дейді. Әкеңе обида шеш дейді. Әкеңмен отношениені дұрыстаған кезде ақша потогі ашылады дейді. Окей, бірақ на самом деле сонда ақша үшін ғана әкеңмен отношениені жөндейсің ба? Егер ақша үшін ғана деп обидамен жұмыс жасайтын болсаң, қарыздың үстіне қарызға кіретін боласың. Тағы айтатыны позитивно ойла. Позитивно ойласаң, қарыз жабылады. Қарызды ойламау керек дейді. Кешіріңіз, сен ертең қарызың келіп тұрады. Сенде ертең адамдар сұрап жатыр, қаншама адам сен қашан бересің қарызыңды, қашан бересің, не істейтін болдың, телефонға тыныштық жоқ, банктен тыныштық жоқ. А сен қарызың жоқ сап қайтып қалай жүресің? Ол мүмкін емес нәрсе ғой негізінде. Жалпы 99% жағдайда ол мүмкін емес. Лично менде уайымдамай қарызым болған кезде спокойно жүру у меня честно не получилось. Және де осы видеоны тағы сіз көріп отырған болсаңыз, значит и у вас это не получается. Шындығына келгенде қарызды уайымдау ол нормальный нәрсе. Ол психологиялық тұрғыдан да дәлелденген. Сіздің ойыңызша мынандай болуы мүмкін. Басқа адамдарда қарызы бар шығар, окей, бірақ олар қарыздарын жабалады. Менің случайымда емес только. Менің жағдайыммен, менің алған қарызыммен, менің суммамды жабу мүмкін емес. Менің жағдайымда ол мүмкін емес. Басқалар оны жасай алады, бірақ менің жағдайымда ол мүмкін емес деп ойлайтын шығарсыз. Осы стереотипті бұзу мүмкін емес деген ой тек сізде ғана. Шындығында кез келген адам қарызсыз өмір сүріп, тек табысын арттырып ғана өмір сүре алады. Және де қарыздан шығуға арналған арнайы, пошаговый, четкий, ясный, конкретный техникалар бар. Қарызды уайымдамай жүру емес, мақсат жазу емес, бұлай жанама техникалар емес, нақты қарызға дәл в точку қарыздан қалай шығу керек екенін нақты прям пошагово көрсетіп беретін, пошагово айтып беретін нақты техникалар бар. Егер де сол техникаларды бірге бір қалай айтылды, солай жасайтын болсаңыз, сіз де қарызыңыздан құтылып, Алла қаласа супер результатқа жете аласыз. Оған дәлел менің өзім және менің шәкірттерім. Менің результаттарым мен менен өткен шәкірттерімнің результаттары.
Өзім туралы айтатын болсам, менің есімім Майдана Асылбекқызы. Қарыздан табысқа шығу экспертімін. Өзімде 15 миллион қарызды 6 айда жапқан болатынмын. Біреу үшін 15 миллион теңге деген көп сумма шығар, біреу үшін аз сумма шығар. Лично мен үшін 15 миллион ол көп сумма. Жаңағы айтылғандар, жаңағы ситуациялар қарыз уайымы, яғни ол менің де басымда болған. Мен жайден жай сіздерге оны айтып отырған жоқпын. Мен өзімде сол ситуацияларды, сол уайымды өзімнің басымнан өткерген болатынмын. Және 15 миллион қарызды 6 айда жауып қана қоймастан 15 миллион табысқа шыққан адаммын. Сондықтан да я вас прекрасно понимаю. Соңғы бір жылдың ішінде менің консультациям арқылы 1000-ға жуық адамның қарызын жабуға себепкер болдым. Мысалмен айтатын болсам, бір кісі осыдан 6 жыл бұрын інісіне 300 000 теңге кредит алып берген. Машина аламын дегенге көңілін қимай, көмектесіп. Одан бері ол кредитін төлей алмай, қарызды қарызбен жаба беріп, үстін қарыз ала беріп, ол қарызды төлеймін деп, бизнес ашамын деп, оған қарыз алып, оны қарызбен жауып жүргенде 37 миллион қарыз болған. Яғни 6 жылда 300 000-нан басталған қарыз 37 миллионға айналған кезде очнулся, маған консультацияға келді, қай жерінде проблема бар екенін шешіп, шешім жолдарын беріп, сол нақты техникалар бердім. Нақты техникаларды жасау арқылы 8 айда сол 37 миллионның пока что 10 миллион қарызын жапты. Яғни 6 жыл бойы қарыздың үстіне қарыз жамап келген адам 8 айда 10 миллион қарызын жапты. Бір келіншек үйде отырып қалдым. Күйеуімнен ақша сұрамайын, ешкім маған міндет қылмасын деген ниетпен, ақша табайын, жұрттан қалмайын деген ниетпен курстар оқыған. Оны курс нәтижесінде нәтиже болмаған, яғни соңғы кездері жаңағыдай қарызды қарызбен жауып, соңғы кездері обналичка мен жауып жүріп, қарызы 2 миллионға жиналып қалған. Просрочкаға кетіп, уже кредит бермегендіктен, артынан келген алтындарының барлығы уже ломбардта, шарасы болмағаннан мені көріп маған келген, қалай жасасам болады деп. Нақты техникалар бердім, 5 айдың ішінде 2 миллион қарызын толығымен жауып тастады. Мұндай случайлар өте көп. Даже өзі емес, күйеуі, әшейінде ақша бермейтін күйеуі қарызын жауып беретіндер бар, бір грант ұтып алатындар бар. Бір случай болды. Бір жігіт 6 айдан бері ешқандай табыс таппаған, 8-9 миллиондай қарызы бар. Нөлде жүрген, нақты техникалар жасау арқылы, техниканы жасаған соң супер идеялар келіп, бір айда 2 рет 500 000 теңгеден табыс тапқан. Сонда бір айда уже миллион табыс тапқан болып тұр, Жалпы менің консультацияма спрос өте көп, және бағасы да жоғары. Екінің бірінің қалтасы көтере алмайды. Сондықтан көпшіліктің сұрауы бойынша осы бір жылдағы опытымның сығындысын, нақты зерттелген, маған көмектескен, менің шәкірттеріме көмектескен нақты техникаларды жинап, қандай сумма болмасын, қанша қарызыңыз болмасын, сол қарызды жаба алатындай, қарызды жауып қана қоймай, табысты арттыруға арналған пошаговый, четкий инструкция ретінде берілген, нақты, четкий, пошагово неден кейін не істеу керек екені А точкаңыздан Б точкасына дейін жеткізетін инструкция ретінде жазылған, техникалар жазылған мини-курс жазып шығардым. Мини-курстағы бір техниканың өзінен ақ сіздің қарызыңыздың 30%-ын, мысалы, минимум 30%-ын, мысалы 10 миллион қарызыңыз болатын болса, 2-3 миллион қарызыңызды жабаласыз. 500 000-дай қарызыңыз болса, жартысын спокойно жауып тастайтын техника. Бұл техникаларды нақты айтқандай, дәлме-дәл бірге-бір жасайтын болсаңыз, қарыздан құтылмау ол мүмкін емес.
егер сіз дәл осылай қарыз уайымнан құтылғыңыз келсе, қарыздан шығу мүмкін емес деп ойласаңыз, сіз үшін арнайы қол жетімді бағада жазылған мини-курсты алып, техникаларды қолданып, қарызсыз өмір сүруге мүмкін екендігіне көзіңізді жеткізіңіз. Осы видеоны соңына дейін қарап, қарызымнан құтылсам екен, уже шаршадым деп ниет етіп отырған жандар үшін арнайы ұсыныс. Негізгі бағасы 15 000 теңге тұратын, бірақ құндылығы одан 10 есе тұратын курсты сіз үшін арнайы бар болғаны 990 теңгеге ұсынамын. Егер де сіз шынымен ішкі жан дүниеңізбен қарыздан құтылғым келеді деген ниетіңіз болса, дәл осы мүмкіндікті жіберіп алмаңыз. Себебі 990 теңге деген баға бұдан кейін болмайды да, бұндай баға болмаған. Және уақыт өте келе бұл мини-курстың өзін 15 000 теңгеден сатылатын болады. Осы мүмкіндікті жіберіп алмас үшін сіздерге мына жерге реквизит қалдырамын. Осы реквизит бойынша төлем жасап, мына номерге чекті жібересіз. Мұндай курс, мұндай қарызға арналған, именно пошаговый жасалған техника, пошаговый жасалған инструкция ешерде жоқ. Мүмкіндікті жіберіп алмаңыз. Ендеше дәл қазір төлем жасап, ертең деп қалдырмай, ертеңгі күн ешқашан келмейді, кейін деген уақыт ешқашан келмейді. Сондықтан да мүмкіндікті жіберіп алмаңыз. Сіздермен бірге болған мен, Айдана Асылбекқызы. Алған білімдеріңіз қайырлы болсын.